Баршаңызға қайырлы күн достар. Осындай жент жасаудың жолдарын бүгін көрсететін боламын. Ол үшін видеоның соңына дейін қараңыздар. Сіздермен болған мен Жанар. Ең алдымен бізге осындай сары майымызды ерітіп аламыз. Кішкене ғана және осындай талқан қажет болады. Сгущенка қажет болады. Үлкен шаранамызға қазір талқанымызды салып барлықтарын араластырып аламыз. Мен көз мөлшермен осылай салып алдым. Сіздер өздеріңізде көз мөлшермен салып, сары майым менде 180 грамм, және сгущенканы азырақ қана салам, өйткені менің тарымның ішінде кішкене ғана қант бар. Енді қолдың көмегімен жақсылап араластырамыз. Немесе осылай силиконовый жаңағы таяқшамен осылай араластырсаңыздар болады. Алғашында осылай араластырып аламыз, сосын міндетті түрде қолдың көмегі қажет болады. Егер қалауларыңызша формаларыңыз болса, формаларға салып әдемілеп алсаңыздар болады. Менде форма болмай тұр, сондықтан мен қолдың көмегімен қазір форма жасайтын боламын. Бастапқыда кішкене ыңғайсыздау болады, кейінірек қолдың көмегімен ысқылағаннан соң майымыз да жұмсарып, қолдың ыстығына ериді бастайды, қолдың жылылығына. Сондықтан қолдың көмегімен осылай тез-тез жаңағы кеуіп кетпес үшін формаға келтіріп аламыз. Осылай дөңгелек етіп алсаңыздар да болады, немесе қолдың көмегімен осылай қысып, жаңағы құрт жасаймыз ғой, сол сияқты жасасаңыздар да болады. Формаға салсаңыз өте тамаша болады, өте керемет, жегенге де, дастарханға тартқанға да өте әдемі болады. Осылай домалақ форма жасап, өздеріңіздің қалауларыңызша дастарханға тартсаңыздар болады. Осымен біздің жентіміз дайын болды достар. Сіздерге ас болсын. Міндетті түрде жасауға кеңес беремін. Міндетті түрде дастарханымыздан осындай женттер үзілмесін. Сіздермен болған мен Жанар. Маған тіркеліп алуды ұмытпаңыздар.